Армысыздар, эфирде Шартарап. Жеті күннің ішінде жер жаханда болған өзекті жайттарға мен жалға сенола шолу жасап талқылайтын боламын. Ендеше бүгін көретіндеріңіз. Қытайда жаңа инвестициялық қор құрылды. Ондағы резерв көлемі 30 миллиард юань, немесе 4,5 миллиард долларға тең. Көршілес елдің көздегені не? Еуроодақ бюджетіне жыл сайын 13 миллиард доллар шығын келетін болады. Оған түрткі болатын Brexit процесі. Дағдарыстың дауылында қалған Грекия халқы адам құқығын шектеу туралы заңға қарсы шығып, еңбек министрлігінің ғимаратын басып алды. Тунистің тұрғындары қымбатшылық пен салық көлемінің өсуіне байланысты жаппай наразылықты бастады. Жаңалықтың басын жақындағы көршіден бастайық. Аспан асты елі алпамыстай сағат санап өсіп келе жатқан алып елдердің бірі. Бір емес ау бірегейі. Халық санын шектеу саясатын ұстанған елде экономикалық өсімнің динамикасы керісінше көз лестірмес жылдамдықпен дамып келеді. Бұл құрмадағы емес. Соның бір дәлелі. Апта басында Қытайдың тағы бір инвестициялық қор құрғаны белгілі болды. Құны 30 миллиард юань, немесе 4 миллиард 600 миллион доллар болатын қор қызмет көрсету индустриясының дамуына бағытталмақ. Мамандар бұл үдеріс сыртқы сауда қатынасын диверсификациялап, модельдерін өзгертіп, экономикаға тың серпін береді деп сенеді. Қытайдағы мемлекеттік кеңес мақұлдаған қор қаржы және коммерция министрлігі мен Merchants Capital компаниясының ұйғарымымен құрылған. Вице-министр Ху Цзиньпиннің пайымдауынша, Қызыл Айдаһар елі дәл осы қызмет көрсету саудасын қаржыландыруға басымдықты арттыра түсірмек. Оның ішінде материалдық емес тауарлардың сатылымы мен жеткізілуіне қатысты барлық қызмет түрі кіреді. Мәселен, тасымалдау, туризм, телекоммуникация, құрылыс саласы, жарнама, есеп-қисап жүргізу. Ресми деректерге сенсек, өткен жылдың қарашасында Қытайдағы сервистік сауда тапшылығы 120 миллиард юанға жеткен. Оның салдары ішкі сұраныстың артып жатқанда. Бауырлас болмасақ та, қоныстас жұрттың экономикалық әлеуетіндегі өзгешеліктерді бағдарлама соңында студия қонағымен талқылайтын боламыз. Ал әзірге басқа да жаңалықтарға тоқталып өтейік. Азиядан аяңдап басып Еуропаға қарай ойыссақ. Кәрі құрлық қазіргі бас қатырар мәселенің бірі Brexit екендігі сөзсіз. Біз бұған дейінде айтқандай, Британияның одақтан шығуы бір күндік жұмыс емес әрине. Сондықтан процесс әлі де жан жақты қаралуда. Корольдіктің өз ойлағаны болар, бірақ Еуроодақтың жайы бұдан жақсара түспейтіні бұрыннан белгілі. Қазір мұны құрлықтың ұйымның мықты деген мамандары да мойындап отыр. Бюджет мәселесі жөніндегі еурокомиссар Гюнтер Эттингер Брюссельдегі жиында Ұлыбритания одақтан шыққаннан кейін Еуропалық одақ жыл сайын 13 миллиард евро шығын көреді деп мәлімдеді. Аталған шығын 2021 жылдан 2027 жылға дейін есептелген. Эттингер Британияны еңірі демеуші елдердің бірі ретінде атап, одақтан шығатынына өкініш білдірген. Айта кетейік, қайры құрлық ұйымның ортақ қазанындағы қаражат терроризммен күрескі, сыртқы және ішкі қауіпсіздікті қамтамасыз етуге, еуропалық шекараларды қорғауға, үлкен зерттеу бағдарламаларын жүргізуге бағытталады. Сондай-ақ Брюссельдегі жиында еуроодақ бюджетін жоспарлауды қазіргі 7 жылдан 5 жылға қысқарту туралы ұсыныс та айтылды. Брекзиттің болары анық. Британдықтар қателіктерін түсініп, одақ құрамында қалуы мүмкін деген ойдан енді мүлде арылу керек. Біздің британиялық достарымыз 2019 жылдың 30 наурызында еуроодақтан шығады. Одан да миллиардтаған евроның орнын қалай толтырамыз деп бас қатырғанымыз жөн болады. Еуроодақ демекші кәрі құрлық ұйымын еуропалықтардың барлығы ұната бермейді. Бұл тікелей болмаса да әр елдегі жағдаяттар арасында білініп қалып жатыр. Мәселен, бірнеше жылдан бері дағдарыс қамытынан шыға алмай келе жатқан Грекияда әлеуметтік жағдай ушығып тұр. Қаңтардың 10 жұлдызында ел астанасы Афинада 500 белсенді еңбек министрлігіне басып кірді. Орталық орган ғимаратының терезесін сындырған ереуілшілер бірден 32 жастағы еңбек министрі отырған 8-ші қабатқа
көтерілген. Наразы топ шеруге шығу құқын шектеуге арналған заң жобасына қарсы бас көтеруде. Олар үкіметтің парламент қарауына ұсынған құжатты масқаралыққа теңеп, елдің еңбек министрін Еуроодақ пен халықаралық валюта қорының құйыршығы деп айыптады. Даулы заң жобасын қабылдау халықаралық валюта қорының талабы. Бұған дейін еңбекақы мен зейнетақының қысқаруына қарсы көшеге шыққан мемлекеттік қызметшілердің ереуілі тәртіпсіздікке ұласып, 16 белсенді қамауға алынған болады. Аталған заң жобасын тез арада кері қайтарасың, түсіндің бе? Біздің аталарымыз шеруге шығу құқықтарын қорғау үшін қан төккен. Өзің жап жасың, мұны сен жақсы білуің керек. Әлеуметтік жағдайы оңалмай тұрған жалғыз Грекия емес. Халықтың әл-ауқаты бұдан бетер жанашырлық күйде тұрған елдер бар. Көп елдерде бас көтеріп жатқандар жұмыс тобымен қарапайым халық. Өткен аптада Иранда қымбатшылыққа қарсы шеру болса, осы аптада Африканың сол түстігіндегі Тунис мемлекетінің 10-нан астам қаласында оппозиция жақтастары шеруге шықты. Олар үкіметтің салық көлемін ұлғайту жоспарына және тауарлардың жаппай қымбаттауына қарсы бас көтерген. Үкімет дағдарысқа қарсы бағдарламаны қабылдау арқылы ел бюджетіндегі қаржы тапшылығын толтыруды көздеп отыр. Бұл бір жағынан Туниске несие беретін халықаралық ұйымдардың қойған талабы. Мұндай наразылық шаралары бірінші қаңтардан бері жалғасуда. Осы аптадағы Тибурба қаласындағы шеру кезіндегі қақтығыстан қаза тапқандар бар. Билік ұсынған экономикалық реформалар бойынша жанармай және басқа қажетті тауарлардың бағасы қолдан өсіп, көлік телефон қоңыраулары, интернетті пайдалану мен қонақүй қызметіне салынатын салық көлемі ұлғайған. Наразы топ бұл шараларды әділетсіздік деп айтуда. Көшеге шыққандардың көбі жастар. Тунис 2011 жылғы араб көктемі кезіндегі бүліктен әлі күнге дейін ес жия алмай келеді. Былтыр қазіргі үкімет халықаралық валюта қорынан 2,8 миллиард доллар несие алып, елде реформалар жүргізуге уәде берген болатын. 2018 жылға арналған бюджет жоспарына түбегейлі қарсымыз. Бұл бағдарлама халықты тонау үшін қабылданған. Елімізде сауда орындарын тонау қылмысы жиілеп кетті. Біз әрине мұны құптамаймыз, бірақ осының өзі Тунис тұрғындарының басындағы тауқыметті білдірсе керек. Халық аштан бұратылып жүр. Енді алғашында уәдеткендей Қытай нарығына қайта оралсақ. Жалпы биыл Си Цзиньпин мен Дональд Трамп кездескенде екі алып елдің сауда саттығын дамыту бойынша келіссөздер жүргізді. Бірақ бұл арада үшінші алып держава бар. Тіпті қытайлық сарапшылардың өздері аспан асты елі Ақшпен қарағанда Ресеймен экономикалық қарым-қатынасқа күш салады деп айтып отыр. Тек өнеркәсіптік өндіріс емес, технология мен цифрландыру саласында да көршілес ел көш ілгері жылжуда. Бұған дейін Қытайдың дамуы мен және реформа жөніндегі мемлекеттік комитеті билік елдегі инфрақұрылымды дамытуға 1,12 триллион юань немесе 170 миллиард доллар жұмсайтын жариялаған. Нәтижесінде 2018 жылы мемлекеттің 90% әлемдегі ең жылдам ғаламтор желісімен қамтамасыз етілетіндігін батыл хабарлаған болатын. Ішкі нарығы осындай қалыптағы елдің өзгермеген сыртқы қарым-қатынасы да ерекше дамуда. Аспан асты елі жайлы бүгін бізге ой қосатын Назарбаев орталығы елбасы кітапханасындағы бас сарапшы, аға сарапшысы Қазбек Майгелдинов бүгін біздің студиямызда қонақта, бүгін бізбен осы тақырыпта ой өрбітпекші. Қазбек мырза, қош келдіңіз. Жалпы ең бірінші сұрақты төтесінен қоятын болсақ, Қазақстан мен Қытайдың қарым-қатынасы, экономикалық байланысы ол айтпаса да түсінікті жағдай. Қытай бізге ең тиімді мемлекет. Енді пайда жүрген жерде тәуекел де жүреді, қауіп-қатер де жүретіні түсінікті. Сондықтан да жалпы Қытайдан Қазақстанға қандай экономикалық қауіп бар? Бүгін таңда жаңа өзіңіз жаңалық басында айтып кеткендей, Қытай Халық Республикасында осы арнайы инвестициялық қор құрылып отыр. Бұл инвестициялық қордың негізгі көздегені бұл сыртқы сауданы ары қарай дамыту. Соның ішінде бұның негізгі бағыттар болып отырғаны қазіргі таңда бұл жаңа өзіңіз айтып кеткен тасымалдау, коммуникация, телекоммуникация, құрылыс және басқа да салалар. Әрине, қазіргі таңда Қытай әлемдегі номер екінші экономика. Мына соңғы мәліметтерге сенетін болсақ, 2017 жылы валюталық қоры 3 триллион долларға жеткен, алдағы жылдар бірінші орын алады дегенді болжам бар. Ең жақын көршісі Қазақстан болып табылады. Алайда мына 2013 жылы Си Цзиньпин мырза осы Астана қаласында өзінің Жібек жол экономикалық белдеуі бағдарламасын ұсынған болатын. Кейін 2016 жылы Қазақстан Республикасының Нұрлы жол стратегиялық бағдарламасымен осы Ұлы Жібек жолы
экономикалық белдеуіні ұштастыру туралы келісімге қол қойылды. Бұл дегеніңіз Қазақстан мен Қытайдың екі арасындағы осы тек қана сауда экономикалық емес, жалпы осы тауар айналымы мәселесіне байланысты үлкен бағыт қойғандығын көре аламыз. Өйткені Қытайдың экономикасының дамуының қазіргі 19-ші өткен соңғы 2017 жылғы съезінде басты үш бағыт анықталды. Инвестиция, тасымалдау және тұтыну. Осы үш бағыт бойынша да осы екі бағдарламаны ұштасу тура келеді. Өйткені, біріншіден, Қазақстан транзиттік хабқа айналатын болса, Қытай үшін Каспий мен кәрі құрлыққа шығатын жол болады. Одан біз инвестициялық пайда табамыз. Екінші жағынан тасымалдаудан, үшіншісі тұтыну. Тұтыну дегеніміз қазір Қытай Халық Республикасында ішкі тұтыну өте жоғары болып отыр. Ал қазақстандық бизнесмендер үшін, қазақстандық жеке және орта кәсіпкерлер үшін осы үлкен нарыққа жол ашылды деген сөз. Яғни, қауіптен гөрі пайда көп. Бірақ бұл пайданы қалай дұрыс интеграциялану керек, бұл екінші мәселе болып табылады. Көп рахмет. Жалпы мынандай ақпарат шықты. Бейжіңдегі Bloomberg агенттігінің бөлімшесі хабарлағандай, Қытайдағы Халық банктің еншілес ұйымы болып табылатын мемлекеттік валюта басқармасы ақштың облигацияларын, яғни ақшқа тиесілі құнды қағаздарды сатып алмауға үндеп жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұл жаңағы ақш пен Қытайдың арасындағы ресми болмаса да қырғиқабақ бәсекелестіктің бір көрінісі ма, жоқ әлде басқа бір ұйғарымы бар ма? Соңғы мына Трамп пен Си Цзиньпиннің кездесуінде екі ел арасындағы тауар қарым қатынасын жоғарылату туралы бірнеше келісім болды, бірақ сарапшылар күткендей мардымды келісім болмады. Керісінше, Қытай қазір мына жаңағы өзім айтып кеткен 19-шы съезде Қытай коммунистік партиясының негізгі тұжырымдамасында мынандай сөздерді қосты. Қытай өзінің көршілес, әсіресе мына саяси, экономикалық және мәдени тұрғыдан жалпы тағдыр ортақ мемлекеттер кеңістігіне үлкен назар бөледі деген. Ал Қытайдың қазіргі таңда ұсынып отырған бір белдеу, бір жол бағдарламасы әсіресе мына Қазақстан үшін өте маңызды болып отыр. Өйткені бұл құжаттың қабылдануы алдағы уақытта Қазақстанмен Қытай арасындағы қарым-қатынас жоғарылайды деген сөз. Ал жаңағы айтқан қырғиқабақ саясат Қытай мен ақш арасында бар ма жоқ па деген кезде сарапшылардың негізгі тұжырымдамасы мынандай. Әрине, қазіргі таңда Қытай өзінің экономикалық арттыруын жоғарылатқан сайын бұл ақшқа тікелей жаңағы бәсеке болып табылады. Әсіресе мына соңғы ұсынған негізгі тұжырымдамалар бұл ақш үшін ұсынып отырған жаңағы транс тынық мұхит бағдарламасы үшін бұл бірден бір бәсекелестің бірі болып табылады. Сондықтан екі ел арасында бәсекелестік жоғары, алайда қырғиқабақ саясат бар екенін, жоқ екенін біз тура айта алмаймыз. Жақсы, рахмет. Тағы бір мәселе, Қытай Еуропаның бірқатар банктерін сатып алды. Көптеген акциясын сатып алды. Кейбіреуін тіпті 90%-на дейін. Ақшқа тиесілі көптеген компанияларды сатып алды. Тіпті мынау алысқа бармай ақ қояйық, өзіміздегі Алтын банктің де 60% акциясын сатып алған болатын. Енді бұл тек қана бизнес пе? Жоқ әлде бизнеспен қатар алып қарап отырған Қытай билігінің өзгеше бір мақсат мүддесі саясаты бар ма? Негізінен қазіргі таңда Қытайдың басты қойған мақсаты бұл өзінің белгілі бір жаңа полюс ретінде орнықтыру. Яғни геосаяси алаңда Қытай бұрынғы алдыңғы өзінің негізгі бастамаларында бізде саясат жоқ, тек қана экономика бар десе, мына соңғы 19-шы съездегі негізгі тұжырымдаманың бірі Қытай ендігі тұрғыда алып мемлекеттер қатарына қосылып жаңа геосаяси ойыншы ретінде шыққысы келіп отыр. Сондықтан қазіргі таңда Қытайдың жүргізіп отырған экономикалық бастамалары екінші жағынан саяси астар бар екені сөзсіз. Яғни бұл қазіргі таңдағы жаңағы көп полюсті әлемде Ресей, ақш және Еуропа елдерімен қатар негізгі алаңға Қытайдың шыққандығын білдіріп отыр. Сондықтан әрине бұл тұрғыдан айтқан кезде Қытай өзінің негізгі жаңағы алдына қойған мақсатына жету үшін экономикалық тетіктерді тікелей қолданатын болады. Өйткені Қытайдың қазіргі таңдағы мына жібек жолы қоры, сонымен қатар Азиялық инфраструктуралық банк сияқты үлкен алпауыт ұйымдардың құруының өзі Қытайда қаражат бар екенін білдіріледі. Қытайдың басқа ақш немесе ресей басқа мемлекеттерге қарағандағы негізгі басымдығы сонда, яғни қаражаттың барлығында, яғни қаражат бар болған жерде кез келген ұсынған өзінің бағдарламаларын жүзеге асыруға барынша күш салатын болады. Әрине, қаражат бар Қытайда өте көп, ол сөзсіз. Жаңа жібек жолы қоры деп айтып қалдыңыз. Жалпы Қытай жүргізіп отырған, Қытай қабылдаған ең соңғы мынау саясаты, бағдарламасы, бір белдеу, бір жол. Осының түпкі негізі неде? Негізгі бастама жібек жолы экономикалық белдеу ретінде бастама болды. Одан кейін бір белдеу, бір жол деген бастама болып өзгертілді. Қазіргі таңда бұл бағдарлама Қытайда жол және белдеу деп аталады. Яғни біз көріп отырмыз трансформацияны.
Әубаста экономикалық бағыт ретінде қолданған бұл саясат қазіргі таңда кең ауқымды саяси экономикалық бағытқа айналып отыр. Бұл Қытайдың қазіргі таңдағы басқа да мемлекеттерге өзінің экономикалық басымдығын көрсетуге талпынуын көре аламыз. Бірақ Қазақстан үшін өзіңіз жаңа сөз басында айтып өттіңіз, Қытай күшейген сайын бізге де қауіп төнді ме дегенде. Қазақстан үшін Қытайдың өскені бір жағынан әрине үлкен алпауыт көрші болғаннан кейін бір қауіпті көретіндер де бар шығар. Бірақ негізінен жаңағы жоғарыда айтып өткен бағдарламалардың ұштастыруы нәтижесінде Қазақстан Қытай үшін транзиттік потенциал өте маңызды болып отыр. Әсіресе бұл транзиттік потенциалды негізінен Ресей арқылы да қолдануға болатын еді. Бірақ неге Қазақстан? Қазақстан тұрақты ел. Тұрақты ел, яғни бұл экономикалық қауіпсіздікті білдіреді. Ал экономикалық қауіпсіздігі бар ел Қытай үшін тиімді болғандықтан екі жақты қарым-қатынастың тек қана бір бағытта, экономикалық бағытта дамитынын көре аламыз. Рахмет. Жалпы, кез келген өзің қарым-қатынас жасайтын елді жақсы білуің керек. Ал бұл жерде әңгіме Қытай туралы болса, онда тіптен де жақсы білуіміз керек. Енді Қазақстанды зерттейтін Қытай саяси зерттеу институты бар. Ал бізде осы сияқты ұйымдар бар ма? Жалпы біздің еліміздегі Қытай тануға көңіліңіз тола ма? Бұл өте көп кейсі мәселе. Бірақ сөзбен айтайын, мына миллиард халқы бар Қытай Халық Республикасы бір Қазақстан үшін, мысалы, былтырғы жылы Сиянь қаласында және басқа қалаларда Қазақстанды зерттеу орталығы деген сияқты орталықтар, 10 шақты орталық Қытайдың университеттерінде ашылып жатыр. Және бұл кеңейтілетін болады. Сонымен қатар Конфуций орталығы да бар. Яғни Қытай өзінің көршілес мемлекеттерін зерттеуге үлкен мән беріп отыр. Алайда Қазақстанда өкінішке орай синология бағытында өте мардымсыз әрекеттер жасалып жатыр. Бізде өзі Қытай танушылар бес саусақпен санаварлықтай. Өкінішке орай әрине біз үшін Қытайды зерттеу институттарын құру өте маңызды. Және бұл мына Нұрлы жол мен Жібек жол экономикалық белдеуін ұштастыруынан кейін біздің оның маңызы одан сайын артады. Яғни біз тек қана экономикалық тұрғыдан емес, мәдени тұрғыдан, саяси тұрғыдан және басқа да тұрғылардан Қытайды мейлінше кең зерттеуіміз керек. Сондықтан әрине Қазақстан тарапынан осындай бірегей ұсыныстардың болғаны қажет. Әрбір институтта Қытайтану институтының болғаны әрине де қажет, бірақ өкінішке орай бүгінгі таңда менің жеке пікірімді айтатын болсам, және бұл көптеген сарапшылардың да пікірі, қазіргі таңда бұл мәселе әлі де болса да өзінің жеткілікті деңгейіне жетпей отыр. Әрине, бұл бүгін болашақта тағы да орталықтар, ұйымдар ашылады деп сенеміз. Өкінішке орай біздің эфирдегі уақытымыз өз мәресіне жеткен сияқты. Құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта болған Қазбек Майгелдинов, белгілі сарапшы, көп рахмет студиямызға келгеніңізге. Олай болса, көзі қарақты көрермен, біз сіздермен келесі жұмада жүздескенше шартарапта тыныштық болсын дейміз.